Ақтиін мен қасқыр. Бір күні Ақтиін бұтақтан бұтаққа секіріп, қарғып жүріп, ұйықтап жатқан қасқырдың үстіне құлайды. Қасқыр қарғып тұрып, оны жегісі келеді. Ақтиін жалынып, «Мені жеме, жібер» дейді. «Жарайды, жіберейін. Бірақ сен маған айт, неліктен сендер әр уақытта шат болып жүресіңдер?» Сонда Ақтиін, «Мені жіберіңіз, сонан соң айтайын, әйтпесе жүрегім дірілдеп, сөйлей алатын емеспін» дейді. Қасқыр Ақтиінді жіберіп, Ақтиін ағаш басына шығып алғаннан соң, «Сен қасқыр, залымсың, залымдық ішіңді жандырады, сондықтан әрқашан қапалы жүресің. Біз ешкімге жауыздық істемейміз, сол үшін де әр уақытта шат болып жүреміз» депті.